Бүгін біз 2024 жылы шыққан көп күткен киномыз «Чужой Ромул» деген фильмді айтамыз. Барлығымыз каналымызға тіркеліп қойықшы. Ендіше кеттік. Кино басында ғарыш әлемін көреміз. Ғарыш кемесі ұшып жүр. Осы жерде алып метеорит ұшып жүр екен. Кемедегілер ол метеоритті ұстап алады. Сосын кемелеріне зерттеу үшін кіргізеді. Негізі өзге ғаламның тасын зерттемек болып, сәл метеориттен кесіндісін алады. Осы кезде олар бұл тастың ішінде бөтеннің орналасқанын байқамады. Біраздан кейін бізге басты кейіпкерімізді көрсетеді. Рейн есімі. Оның қасында Энди деген андроид бар. Рейн оны бауырым деп есептейді екен. Ата-анасы жоқ. Рейн басқа адамдар сияқты шахта астында өмір сүреді. Оның арманы күннің көзін көру еді. Энди екеуі сол жұмыстарын бітіріп, диспетчер әйелге барады. Рейннің негізі басқа жаққа ұшатын уақыты келіпті, соған рұқсатнама алу үшін келеді. Алайда бұл жерде отырған әйел Рейнге құжатты бермей қояды. Сізге әлі де көп жылдар жұмыс істеу керек деп қалады. Көңіл күйсіз сыртқа шықса, бұзақылар андроид Эндиді ұрып жатыр екен. Рейн атып шығып оларды қуып жібереді. Екеуі содан кейін көңіл күйсіз отырады. Бір кезде Рейнге Тайлер деген жігіт қоңырау шалады. Трейлерге келіңдер, саған жаңалық бар деп қалады. Осылайша Рейн мен Энди трейлер жаққа барады. Ол жерде Бьорн деген жігіт және Навара деген қыз отыр. Тайлер болса пайда болып жоғары көтеріліңдер дейді. Олар трейлерге көтеріледі. Кей деген Тайлердің қарындасы жүреді. Содан бұлар айта бастайды. Біз маңайдан бір сигнал байқап қалдық. Болжамымыз бойынша бұл маңайда ғарыш кемесі бар. Ескі кеме. Көптен қолданыстан шыққан сияқты. Егерде біз сол кемеге жетіп, оны іске қоссақ, демек керекті жерімізге ұшып кете аламыз дейді. Жаңағы кеме Вейланд компаниясының кемесі еді. Рейн бас кезінде келіспейді. Біз қалай ол жаққа кіреміз деп қалады. Тайлер болса, Энди айтады. Ол андроид қой, соны қолданамыз дейді. Рейн бұл жерде мен бауырымды жібермеймін деп қояды. Оған Бьорн, ол сенің бауырың емес, ол адам емес, андроид. Кезінде әкең табылды дейді. Рейн ашуланып шығып кетеді. Бірақтан Тайлер қуып жетеді де кешірім сұрайды. Бьорн нағыз мудак. Бірақ бір жағынан ол да шын айтады. Бұл жерден кетудің басқа бір жолы жоқ. Бізді ешқашан бұл жерден шығармайды. Біз тым болмаса көруіміз керек дейді. Осылайша Рейн келіседі, олар трейлерге отырып көкке қарай ұша бастайды. Бір уақытта трейлер қозғала бастайды, Рейн болса шошып тұр. Бірақ кейін тыныштанып, олар аспандағы Сатурнның орбитасына келеді. Алыстан күннің көзін көреді. Рейн болса күшті қызығады. Бір кезде жолда олар әлгі Вейланд компаниясының кемесін көреді. Қорқып болса да бұлар сол кемеге барып қосылады. Кейін Эндиді бірге алып Тайлер Бьорн үшеуі бірінші болып кемеге кіреді. Энди не үшін керек еді? Себебі ол андроид. Сөйтсе кеме қосылмағасын бұл жерде гравитация екен. Жігіттер бастарына шлем киіп алып жаңағы жерге келеді. Сосын кемені іске қосады. Осыдан кейін гравитация кетеді де бүкіл жер жарық бола бастайды. Енді қараса кеменің тоғы сол 3 жылға ғана жетеді екен. Ал бұлардың баратын жеріне 9 жыл уақыт кетеді. Не болса да бұлар қосымша тоқ беретін құрылғыларды қарастыра бастайды. Әр жақта Кей сәл әлсіреп жатып қалады. Рейн болса уайымдап кетеді. Сонда Кей, уайымдама, мен ауырып жатқан жоқпын. Бойымда сәби бар деп қалады. Мына жақта ішеуі әлі де кемені қарап жүр. Маңайда неше түрлі түсініксіз суреттер бар екен. Олар бір бөлмеге кіреді. Ішінде бәрі сынып қирап жатыр. Сонымен қатар неше түрлі құрылғылар да бар. Бір кезде Бьорн тесікке түсіп кете жаздайды. Кәдімгідей әдейі біреу тесікке сақты. Қасында бір андроид жатыр. Артынан ішеуі зерттемелік бөлмеге кіріп кетеді. Осы жерде есік жайдан жай жабылып қалады. Энди болса тырысып көреді, бірақ ол андроид болса да оған рұқсат жоқ екен. Оны естіп тұрған Рейн бірден кемеге көмекке аттанады. Қасында Наварро болады. Энди болса бөлмені қарап жүр. Бір кезде бізге маңайда қаншама эмбриондардың демалып жатқаны көрсетіледі. Рейн мен Наварро екеуі бағанағы андроид жатқан кабинетке келеді. Наварро болса сканер жасайтын құрылғыны тауып алады. Бір кезде андроид оянып кетеді. Наварро болса андроидтан модульді жұлып алады. Осыдан кейін бұл екеуі жаңағы жігіттер жүрген бөлмеге жүгіреді. Рейн сол модульді Тайлерға береді. Сосын Эндиге салады. Бір кезде Энди қайтадан жүктеуін жасай бастайды.
Ал осы кезде әлгі эмбриондар шыға кетеді. Тайлер мен Бьорн екеу бұл екен деп айғалиды. Біреу тіпті Тайлерға жабыспақшы болады. Бьорн көмектесіп, ақыры эмбрионды жұлып тастайды. Тайлер талып қалады, артынан Энди оянады. Енді онда басқа модуль. Бұлар есікті ашқаннан кейін бұл жерден қаша кетеді. Алайда біреу сол Наварроға атылады. Мыналар қанша тырысса да әлгіні жұла алмайды. Енді не істейміз дейді. Кейін олар әлгі ескі андроидты оятады, оны іске қосады. Сосын Наварроны көрсетіп, не істейміз айтшы дейді. Сонда ескі андроид, бірақ қана амал бар, тек қана қашу дейді. Бьорн болса қайдағы, мен Наварроны тастамаймын дейді. Андроид болса, оның бойынан бір нәрсе шығады деп үстін көрсетеді. Сөйтсе, өліп жатқан бұрынғы бөтенің денесі тұр екен. Бұлар шошып кетеді. Андроид содан кейін, бұл 20 жыл бұрынғы бөтен еді. Тек қана бір әйел ғана тірі қалды. Ол бөтенді сыртқа лақтырды деп алдыңғы 1970 жылғы бөтен киносы туралы айтып жатады. Біз оны тауып алдық, зерттейміз деп ойладық, алайда бұл бөтен тіріліп кетіп, бұл жердің бәрінің бытшытын шығарды дейді. Райан сонда, ендеше оны тондырайық, мүмкін ол кетіп қалатын шығар дейді. Осылайша тондыратын құрылғы алып, бұлар эмбрионды қатыра бастайды. Сонда эмбрион өзін сәл босатады. Жігіттер болса, эмбрионды жұлып алып, лақтырып жібереді. Біраздан кейін Навар оянады. Бәрі тыныштандырады, бәрі жақсы деп қояды. Сонда ескі андроид жақсы емес. Енді оның бойында құбыжығы бар дейді. Наварро түсінбей тұр. Ескі андроид Эндиге қарап, сен адамдарға көмектесуің керек, қадағала дейді. Энди сонда Наварроға қарап, сізге кемеге отыруға болмайды дейді. Оған Бьорн ашуланып, оны қаруымен атып құлатады. Рейн бірден Эндиді тұрғыза бастайды, ал Бьорн Наварроны алып кетіп қалады. Тайлер Рейннің қасында қалады. Бір кезде Энди орнынан тұрып жүгіре кетеді. Ал Бьорн мен Наварро өздерінің трейлеріне келіп, бұл жерден кетпекші болады. Ұйқыдан Кейді оянады. Ал енді Наварро болса, өзін бір түрлі сезе бастайды. Жаңағы сканер арқылы денесін қараса, сол эмбрион жүр екен. Кей шошып кетеді. Ал Наварро болса қиын ала бастайды. Сөйтіп жатқанда байқамай аяғымен рөлді ұрып жібереді. Кемелері басқа жаққа жүріп қатты соғыс болады. Ал Наварроның денесінен эмбрион шыға бастайды. Бұны көрген Бьорн қаша кетеді. Ал енді әр жақта Рейн, Тайлер жүрген жақтарда кәдімгідей эмбриондар қаптап шығып жатыр. Энди осы уақытта ескі андроидтың қасына келіпті. Әлгісі оған бұйрық береді. Енді сен жеке бір адамдарды қорғамайсың. Сенің миссияң осы Вейланд компаниясына жұмыс істеу дейді. Артынан Энди қайтып келеді. Ол мына екеуіне менің артымнан жүріңдер деп қалады. Бөлмеде қаншама жыбырлықтар жүр. Энди болса, бұлар көрмейді. Олар тек қана дыбыс арқылы және жылу арқылы сезет дейді. Бөлменің температурасы мен біздің температурамыз бірдей болса, тыныш етіп өтіп кетуге болады дейді. Бұлар ақырын ғана ішке кіріп, дыбыс шығармай жүре кетеді. Әр жақта Кей кетіп бара жатып, әлгі үлкен болып кеткен бөтенді көреді. Бір кезде Бьорн пайда болады. Бьорн кейін қолына тоқ соққышты алып, әлгі бөтеннің тығылып тұрған ұясына соға бастайды. Бірден қашып кетуге болады ғой. Бьорн қарап тұрады. Әлгісі Бьорнды бір ұрады. Содан кейін қышқыл сұйықтықтарын ата бастайды. Бьорн мерт болады. Кей дәл есікте тұр екен, шыға алмай тұрады. Ал енді бөтен орнынан тұрайын деп жатыр. Кей ағасына байланысқа шығып көмек сұрайды. Тайлерға сөз сөйлеуге болмайды ғой. Ол ақырын ғана айтады. Маңайда кілт болу керек. Соны тауып ал да қашып кет дейді. Тайлердің денесінен тер ағып көзінен жас аға бастағанда жыбырлақтар қимылдай бастайды. Сонда Энди қарап тұрып, қашыңдар деп қалады. Бұлар қаша кетеді. Ақыры қашып құтылады. Ал Кей болса осы уақытта бөтеннен тығылып тұрады. Бір кезде есікке тура келгенде әр жағында Тайлер пайда болады. Тайлер кейін Эндиге қарап есікті аш дейді. Бір кезде бөтен пайда болады. Кей болса айғайлайды. Бір қызығы Энди есікті ашпай тұрып алады. Рейннің өзі таң қалады. Бөтен Кейді алып кетеді. Тайлер сонда Энди қарап, неге олай жасадың дейді. Сонда Энди, есікті ашсам, бәріміз өлер едік дейді. Рейн болса Эндиге қарап, сенің міндетің қандай еді дейді. Сонда Энди, менде жаңа міндет. Енді компанияға қалай жақсы, солай жасаймын дейді. Кейін бәрі ең басты бөлмеге кіреді. Нағыз бұл жерден неше түрлі зерттемелер жасалыпты. Бұл жерде тіпті өзіңді қалпыңа келтіретін күшті капсула дәрілер бар екен. Енді шығайын десе, сыртта тағы да бөтендер жүр екен. Энди болса бұларға қару береді. Осылайша олар бөлмеден шығып тура бөтендердің үйін тауып алады. Қаншама жұмыртқалар ұялары тұр екен. Мыналар шошиды. Енді кетпекші еді,
Бір кезде Кейдің дауысы шығады. Тайлер бірден қарындасына жүгіріп кетеді. Сол жұмыртқалардың арасында байлаулы, бірақ әлі де тірейді. Бұлар жаға капсуланы Кейге береді, сосын өздерімен бірге алып кетеді. Осы кезде қаншама бөтендер келе жатады. Райан болса Кейді жатқысып барып жатқанда бір бөтен атылмақшы болады, Тайлер өзінің денесін тосады. Бөтен Тайлерді алып кетеді. Содан соң оны өлтіреді. Басқа бір бөтен Эндиге атылыпты. Райан мен Кей екеуі қаша кетеді. Екеуі лифтке мініп кетеді, сосын жолда Райан Кейге қарап, «Сен өзің бараласың ғой, сенің қолыңнан келеді, ал мен Эндиді алып кетуім керек» дейді. Райан жолда тоқтайды, ол қайтып Эндиге келеді, оған көмектесіп орнынан тұрғызады. Енді қашайын десе, әлгі ескі андроид есіктерді ашпай қояды. Райан мен Энди екі отырады. «Өлген жеріміз осы шығар» дейді. Бір кезде Райанге ой келеді, ол гравитацияны қосып қояды, сол кезде бүкіл бөтендер ауада қалқи бастайды. Осы арқылы Райан оларды қарумен ата бастайды. Олардың бойынан аққан қан сияқты қышқыл сұйықтықтары қалқып жүр. Ақыры Райан мен Энди екеуі қашып үлгереді, бірақ тағы да бір бөтен тірі қалыпты, ол арттарынан қуып жүр. Райан мен Энди екеуі үстіне қарай көтеріліп кетеді лифт арқылы. Бір кезде Райан құлап кетеді, оны бөтен ұстап алады. Осыған да рахмет. Ол жетпегендей қаншама тағы да басқа бөтендер келе жатыр екен, астыңғы жақтан келе жатады. Осы кезде Энди үстіңгі жақтан лифтті жіберіп кішкентай бөтендерді есіп тастайды, ал үлкен бөтен әлі де тірі еді. Ол Рейнге жақындай бастайды, оның қасында тағы да эмбрион тұр. Бір кезде көмекке қарумен Энди жетіп келеді, ол мына екеуін де өлтіреді. Сосын мына екеуі өздерінің трейлеріне отырады. Ескі андроид болса, «Не істедіңдер, кетпеңдер» деп тұр. Энди болса оны тыңдамайды, олар кетіп қалады. Бәрі жақсы болған сияқты. Бір кезде Кей босана бастайды, одан кәдімгідей жұмыртқасы бар бірдеңе шығады. Райан бірден оның қолына алып сыртқа лақтырмақ болады, бірақ қолына түсіп кетеді, ал жұмыртқада да қышқыл бар еді. Ол темірді жібітіп жібереді де астына қарай құлап кетеді. Райан жүгіріп барса жұмыртқадан эмбрион шығып кетіпті. Бұл аралас еді, себебі Кейдің бойында баласы болды ғой. Энди болса Кейдің қасына келеді, бір кезде бұл жерге сол Кейдің шыққан құбыршық келеді. Ол орнынан тұрып Эндиді бір-біреді, одан кейін Кейге жақындай бастайды. Біраздан кейін Райан жетіп келеді, Эндидің қасына келеді. Енді қарап болса әлгі құбыршық Кейдің шаруасын бітіріпті. Райан бұны көріп шошып кетеді, оның бетіне түтін шашып сосын Эндиді бірге алып қашып кетеді. Одан кейін Райан скафандр киіп алып құбыжықты іздей бастайды, өзінің денесіне кемеден трос шығарып байлап қояды. Бір кезде құбыжық келіп оны бір береді, Райан әрі қарай құлап жерде жатады. Құбыжық келе жатыр, сол кезде Райан маңайда жатқан қышқыл бар қабыршаны көріп қалады, ол соны жолға қарай теуіп қояды. Оның қышқыл сұйықтығы темірлерді тесе бастайды. Осы кезде құбыжық жақындағанда бұл жер тесіліп екеуі де құлап кетеді, бірақ енді Райан байлаулы ғой, әлгісі солай құлап кетеді. Осыдан кейін Райан ішке қарай кіріп Эндиді ұйықтататын жерге жатқызады, одан кейін өзі де арнайы орынға ұйықтау үшін жатады. Солай кино аяқталады.